Сәлем қыздар, дәл қазір соғым уақыты болғандықтан мен сіздерге бір лайфхак видеомен бөліскім келіп тұр. Міндетті түрде лайк басып, сақтап видеоның соңына дейін көріңіз. Бұл жерде біз ішектің ішіне етті қалай оңай тез арада саламыз, сол туралы видео. Қараңыз, енді баклажканы 5 литрлік болу керек. Міндетті түрде кесіп алғаннан кейін аузында бөлек затын алып, ішектің ішіне қарай осылай кіргіземіз. Содан кейін баклажканың аузына ішектің бір жағын керіп кигізіп аламыз. Ішегіміз жылжып кетпес үшін әлгі затпен осылай ұстатып қоясыздар. Міндетті түрде болу керек. Өйткені біз етті салған кезде ішегіміз жылжымауы қажет. Енді ары қарай рет-ретімен бір май, бір ет қылып, ішекке еттеріңізді салып, қазына дайындай бересіздер. Өте оңай лайфхак, және тез және жылдам салынады бір ретте. Міндетті түрде жасап көріңіз, соғымдарыңыз шүйгін болсын.